Әуезұлы, Жайық Бектұров атындағы Қарағанды облыстық жасөспірімдер кітапханасының қызметкерімін. Абай Құнанбаев, «Есек пен бұлбұл», Крыловтан. Тойған есек шөпті ұттап маңайдағы, самырқап шатқа кетті қай-қайдағы. Қаңғырып өлкені өрлеп келе жатып, жолықты бір бұлбұлға тоғайдағы. Сенбісің, ақын бұлбұл? Жаңа көрдім. Атыңа жұрт мақтаған, құмар едім. Бір сайрап берсең, қалқам, өзім көріп, рас па жұрттың сөзі, сынар едім. Өнерге салды бұлбұл сонда аңыратып, шыңғыртып, шымырлатып, сорғалатып, мың түрлі күйге салып толқындады, маңайда жан біткенді таңырқатып. Бұлбұл болды, тосып тұр есек сөзін, есек жерге қаратып екі көзін. Іш пыспай ақ тыңдарлық бар екенсің, әттеген ай, білмепсің, әтеш, төзің екенсің. Ән салуға сен де, сен біраз әтеш әнін үйрен депті. Бұл сында сыншы сөзін естіген соң, бұлбұл да көз көрмеске ұшып кетті. Демеймін, мені мақтасын, я жақсын, я жақпасын, әйтсе де бұндай сыншыдан Құдайым бізді сақтасын.